Талдықорғанда мүмкіндігі шектеулі қамкөңіл жандарды қоғамға бейімдеуге бағытталған семинар ұйымдастырылды. Үш күндік шараға Жетісу облысының әр ауданынан 20 адам қатысты. Сал ауруына шалдыққан жандарға кәсіби психологтар көмек көрсетті. Ойын арқылы көңіл күйді көтеру тәсілдері үйретілді, логикалық сауалдар қойып, зейінді жинақтаудың маңыздылығы түсіндірілді. Тағдыр сынағына мойымай, сары уайымға салынбау керек екені де айтылды. Бүгінгі семинар жақсы өтті, өз пайдасын беріп жатыр. Қалай көңіл күйді дұрыс ұстау керек, қалай адам өзімен өзі күресу керек, қалай өмірге деген құлшынысын арттыру керек, соның бәрін үйреніп жатырмыз. Біздің басты мақсат адам травма алғаннан кейін үйде жабықталынады, шықпай қояды, ыңғайсызданады елдерден. Соны өз өзін ашу, отбасына тірек болуға болады, келешегі бар екенін түсіндіру.